Мына қара, Диана, мына пиццаның бағасы 2800 теңге екен. Ал мынау сенің қолыңдағы аптасына бір рет шығатын Арай жастар газетінің бағасы да 2800 теңге. Арасында. Әрине, пицца жеп, достармен отыру жақсы, бірақ жастар газетін оқып, оны талқылау одан да қызығырақ. Заманауи үлгідегі жастар газетіне жазылып, 6 ай бойы аптасына 2 рет Арай газетін алып тұрыңыз.